Алматыға кеше группаласым келді. Бүгін Алматыда Қонаев даңғылында жаңа галереяның ашылуы болады. Мен онымен бүгін сағат 15:00-де галереяда кездесемін. Бірақ ол 10 минутқа кешікті. Сосын мен оған хабарластым. Сәлем, Данила. Сен келе жатырсың ба? Сәлем, Ералы. Мен қонақ үйдің жанындамын. Галереяны әлі таппадым. Қонақ үйдің қасында мешіт бар ма? Иә, қонақ үйдің оң жағында мешіт тұр. Сен қайда тұрсың? Жақсы. Мен саған бара жатырмын. Мешіттің қасында не бар? Мешіттің қасында университет бар. Түсіндім. Мен университетті көрдім. Жолда дүкен бар ма? Иә, кинотеатрдың қарама-қарсысында дүкен тұр. Кинотеатрды таптым. Сен банкті көрдің бе? Иә, банк мейрамхананың сол жағында. Ал мейрамхана мен банктің арасында не бар? Ештеңе жоқ, тіке жүр. Сені көрдім, Данила. Сен қонақ үйдің алдындасың ба? Иә, мен қонақ үйдің алдында тұрмын. Дұрыс. Көрдім, көрдім. Келе жатырмын. Мен қонақ үйдің қарсысындамын. Галереяға бірге барайық.